Әулеталық дарынды жастар білім бәйгесінде аймақтың абыройын асқақтатты. Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиадада Жамбыл облысының жүйріктері 50 медальден ішіліп, 7-ші жыл қатарынан ең үздік олимпиадалық команда тағын жеңіп алды. Таланттылар арасынан топ жарып, 100-ден жүйрік шыққан жас дарындыларымыз кімдер? Алдағы бейне сюжетте. 8 алтын, 13 күміс, 29 қола. Атырау мен Қостанай қаласындағы білім додасына 1500-ден аса оқушы қатысқан. Жамбыл облысынан барған 74 үміткердің 50-і медаль тағып қайтты. Республикалық олимпиадаға барып келдім, қазақ тілінен барып келіп, бірінші орынды алдым. Олимпиада қатысы бол үлкен еңбектің жемісі болып табылады. Қазақ тілі мен өте жақсы көремін, қазақ тілді, сол үшін мен қазақ тілінен олимпиадаға қатыстым. Сайысқа жаратылыстану математика бағыты бойынша қатысып, үздік нәтиже көрсеткен жастың бірі Диас Лес. Ендігі мақсаты Вьетнам астанасы Ханойда өтетін Азиялық физика олимпиадасында жеңімпаз атану. Ел басшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаңа ғасыр білім, ғылым ғасыры деп айтып көрсеткен. Сол білім және ғылым ғасырында біз секілді дарынды жастарға үлкен көмек көрсетілді. Соның нәтижесінде біздің білім инновация мектебіміз осымен 10-ші рет қатарынан үздік олимпиада мектебі атануда. Сапалы қоғам негізі білім дұрпақ, ал білім дұрпақ бастауы ұлағатты ұстаз. Айта кетейік, аймақтағы 450-ден аса оқу ордасының ішінде білім инновация мектебінің табысы бір төбе. Олимпиада тек қана медаль алу үшін емес, балалардың қабілетлерін дамыту үшін өте керек. 21-ші ғасыр дағдылары дейміз ғой, сол 21-ші ғасыр дағдыларында балалардың сол дағдылары дамытуына көмектеседі. Сол үшін әр бала бір олимпиадмен айналасса жақсы болады деп ойлаймын. Білім додасында топ жарған жастарға бірқатар жоғары оқу орындары мемлекеттік гранттар ұсынып отыр. Ағыркебек Тас, Өміртай Ыбырай, жаңалықтар қызметі.